Құрметті біздің жас түлектер, аяулы ұстаздар, ардақты ата-аналар, баршаңызды бүгінгі ең ерекше салтанат, соңғы қоңырау мерекесімен шын жүректен құттықтауға рұқсат етіңіздер. Тап осы сәтте бәріміз де жүрек толқынысын айрықша сезініп тұрмыз. Өйткені біздер, ата-аналар, ұл қызымыздың ер жетіп, өмірдің жаңа бір белесіне аяқ басқанына қуаныштымыз. 11 жыл бұрын балаларымыз қасиетті білім ордасына пәк көңілмен алып ұшып енген болса, бүгін міне қыран боп қанат қаққалы тұр. Қимас көңілмен толқыған жас түлектің лүпіл қаққан жүрек түкпірінде сан жыл бойы білім нәрімен сусындатқан мерейлі мұғалімдері, аяулы ұстаздарына деген айрықша құрмет басым. Арайлы Ақтөбеміздің береке мен бірлік, адалдық пен абырой, тәртіп пен тазалық тұнған ең әсем мектебі 23-ші орта мектеп лицей басшылығына, мектеп директоры Гүлнара Мұқанғалиевнаға, 11-ші ә сынып жетекшісі Эльмира Көбейсиновнаға, барлық педагог кадрлар мен жұдырықтай жұмыла еңбек еткен жалпы ұжымға ата-аналар атынан аса зор ризашылығымызды жеткізгіміз келеді. Білімді бағындырған, ғылымға қызмет еткен, дарынымен бар әлемді мойындатып, тәу етіп табынтар зейінді шәкірттеріңіздің әрқашан алғысына бөленіп, мерейлеріңіз арта берсін дегіміз келеді. Құрметті түлектер, санаулы күндерден соң жылдар бойы жиған білімдеріңіздің нәтижесін көрсететін күнде келіп жетпек. Ата-ана мен ұстаздарыңыздың үкілеген үмітін ақтап, ұлттық бірыңғай тестілеуден ең жоғары нәтижеге жетуге тілекшіміз. Айналайын балаларым, бүгін сіздер өмір деген үлкен арнаға жолдама алғалы отырсыздар. Біріңіз білім жолын бағындырмақ болсаңыздар, біріңіз еңбек жолына түсуіңіз мүмкін. Сіздердің алдарыңызда сан тарау таңдау тұр. Ал ата-ана үшін баланың бар таңдауы да бағалы. Ең бастысы ақыл мен адамгершілік, өздеріңізге деген сенімділік серіктеріңіз болсын. Сіздер тәуелсіз елдің ойы еркін, санасы сұңғыла, батыл өскен ұрпағысыздар. Қай қиырда, қай бағытта жүрсеңіздер де, алтын ұя мектептерің мен ата-аналарыңыздың атына кір келтірмей, іздеріңнен ерген кейінгі буынның мақтан етіп, үлгі тұтар абыройлы азамат атаныңыздар. Сіздерде мүмкіншілік өте көп, тек қана жолдарыңыз болсын. Баянды бақыт, жалынды жастық, тұғырлы табыс тілейміз. Біз сіздерге сенеміз. Түлектер, тағы да мерекелеріңіз құтты болсын.